Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Қазақстанның 10 облысын тасқын су басу қаупы бар. Бұл ретте 500-ден астам гидротехникалық құралдар жөндеуді қажет етеді. Премьер-министрдің айтуынша, әкімдіктер су тасқынына қарсы іс-шараларды қағаз жүзінде жүзеге асыруды жалғастыруда. Бұдан хабардар премьер-министр Бектенов кез келген жағдайға дайын болуды ескертті. Көктемде елді мекендерді су басу жағдайы жылма-жыл қайталанады. Қызылағаш пен Көкпектіде орын алған апат бізге сабақ болмады. Тұрғындар эвакуацияланып, баспаналарынан айырылып жатыр. Қазақстанның 10 облысын тасқын су басу қаупі бар. Ақпан айында температура күрт көтеріліп, жауын шашын мол түссе, су тасқыны болуы мүмкін. Бұл ретте 500-ден астам гидротехникалық құрал жөндеуді қажет етеді. Қазақстандағы әрбір 5-ші құрылғы тұрғындардың өміріне қауіп төндіріп отыр. Төтенше жағдайлар министрі Әрінов республикада 40 су қоймасын салу қажет екенін айтты. Республика бойынша 40 су қоймаларын салу керек. Я, бұл әкімдіктер үшін қымбат болады. Бірақ бұл халықтың қауіпсіздігін арттыруға және олардың мүлкін жоғалту салдарынан туындайтын әлеуметтік шиеленісті азайтуға мүмкіндік береді. Бір мезгілде жазғы кезеңде ауыл шаруашылығы алқаптарын суару мәселелерін шешеді сонымен қатар. Олжас Абайлы, әлемдік практика көрсетіп отырғандай, жою іс-шараларды кезінде бөлінетін қаражат сомасы төтенше жағдайларды ескерту үшін алдын ала пайдалануға болатын қаражаттан жүздеген есе көп. Премьер-министрдің айтуынша, әкімдіктер су тасқынына қарсы іс-шараларды жүзеге асыруға формальды көзқарасты жалғастыруда. Бектенов төтенше жағдайлар министрлігіне көктемге дейін қауіптің алдын алу үшін тиісті жұмыстарды орындамаған шенеуніктерді жазалауды тапсырды. Министрлік жыл сайын көктем республикалық командалық штабты оқу жаттығу шеңберінде су тасқыны кезеңіне әзірлік барысын тексереді. Барлық өңірлер су тасқынына толық дайынбыз деп баяндайды. Ал сайып келгенде тұрғындар және су басқан ғимараттар мен инфрақұрылым зардап шегеді. Яғни бұл оқу жаттығулар формальды түрде өткізілетінін, ал дайындық қағаз жүзінде ғана қалатынын көрсетеді. Біз пәрменді шаралар қабылдауымыз қажет. Сондықтан төтенше жағдайлар министрлігі оқу жаттығуды өткізу форматын қайта қарау керек. Ал өңір әкімдіктері су тасқынының барлық себептерін зерделеп, оларға сапалы дайындықты қамтамасыз етуі тиіс. Көлемді судың келетін күні алыс емес. Қазақстанда соңғы 5 жылда 10-нан аса төтенше жағдай болған. Табиғи апаттан республика бойынша 48 адам қаза тауыпты. Жыл сайынғы су тасқынының болжамды шығыны 200 миллион долларды құрайды. Салық төлеушілердің есебінен тасқын сумен күреске ауқымды қаражат қарастырылып келеді. Соңғы рет 160 миллиард бөлініпті. Мыңдаған қазақстандық тосыннан келген апаттан мал мүлкінен айырылуға мәжбүр. Ал оған өтемақы төлеу сирек жағдай. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ақтөбе облысында ауа райының қолайсыздығынан жылқылар қырылып жатыр. Мұғалжар ауданы Ақсу ауылының іргесіндегі далада бір табын қақаған аязда арам қатқан. Қарлы бораннан кейін әуе желілерін тексерген электриктер өліп қалған жылқыларды көрген. Табын иесі әлі табылған жоқ, сондықтан шығын көлемі анықталмай отыр, дейді шенеуніктер. Мамандар шаруалардан қолайсыз ауа райында төрт түлікті жайылымға шығармауды сұрайды. Мал үйлерінің жайбарақаттығы. Осы бораннан кейін сразу іздестіру жұмыстарын жүргізіп, малын жиі-жиі бақылап тұруға тиісті ғой. Ол жұмыстар істелмегеннен кейін. Кеше бір информацияда болып атыр, жылқылар үсіп өлген деген, ол жылқы малы үсіп өлмейді. Маңғыстаудағы темір жолшылар еңбек жағдайының хәлі мүшкіл екенін айтып, редакциямызға хабарласты. Бейнеу станциясының мамандары қақаған суық пен аптап ыстықта 1960 жылдары салынған шағын ғана бөлмеде отырып, шойын жол мен вагондарды тексереді екен. Әбден мезі болған шағымданушылар ұлттық компания алдына талап қойды. Алдымен сапалы жұмыс жасау үшін еңбек жағдайын дұрыстап беруін және жалақыларын екі есеге көтергенін қалайды. Көріп отырсыз, мынаған не жауап бересіз дегенде, бұл енді шынымен малда тұрмайтын жер ғой деді, мойындаймыз оны. Темір жолшылардың бірі Аманжан Құлыбаев атбарда затын көріп жағаңды ұстайтын жерде жұмыс жасап жатқандарын айтады. Мұнда адам түгілі малда тұра алмайды ғой деп Астанадан арнайы барған комиссияда басын шайқап кетіпті. Бірақ жолаушылармен жүк тасымалдайтын пойызға қызмет көрсету үшін жұмысшылар бірнеше жыл осы ескі бөлмеде өмір сүріп ауысымға шығып тұрған. Жұмыстан шығып кетейін десе ауданда екі қолға бір күрек табу қиынның қиын екен. Сол себептен де көпшілігі бар жұмыстан айырылғысы келмейді.
бізде бір мына қтж-ға көңіліміз әлі толып отырған жоқ. Нәтижеге әзір бәсе нөлдің қасы мына ғой. Былай әңгіме жоқ, бастап ұмтылады, келеді. Сосын анау бір азғантай вагон берді, вагондардың да сапасы нашар негізі, сапасы да нашар негізі келіп жатқан нәрсе. Киімнің өзі мынау ғой, мынау еңбек жағдайына мынау да кіреді ғой, біздің денсаулығымыз да өмірімізге де. Киім де нашар негізі. Әріптесінің сөзін бейнеу жол дистанциясының учаске басшысы Жігер Бабақұлов растады. Оның сөзінше, теміржолшыларға өз деңгейінде көңіл бөлінбей келеді екен. Ай сайын алатын жалақы мардымсыз дейді ол. Жігер проблеманың ауызша айтылып қалғаны емес, іс жүзінде жүзеге асқанын қалайды. Айлық жағынан сол еңбекті өзінің әркімнің несін талап еткен айлығын көтеріп, жұмыстың несіне қарай ауырлығына байланысты айлық мәселесін қарастыруыңыз сұраймын, көтеруіңіз сұраймын. Қазіргі заманда сол қалтаға тиіп тұр. Ненің дүкендердің тамақтың қымбат суларына байланысты сол елдің мына қарапайым халықтың қалтасына ауыр тиіп тұр. Менің айлығым тек жетіп жығылады. Оқытып отқан бала шағам бар, Алматыда оқытып отқан студент балдарым бар, кредитім бар шығар өз алдына. Былай айтқанда жетпейді деп ойлап отырмын. Маңғыстау магистралдық желі бөлімшесі директорының бірінші орынбасары Нұрболат Шалғабай. Соңғы 2 жылда жағдайларды жақсарту және еңбекті ұйымдастыруды арттыру бойынша бірқатар жұмыстар жүргізілгенін алға тартты. Атап айтқанда, 2023 жылы Маңғыстау магистралдық желі бөлімшесінде 107 миллион теңгеге 19 ғимарат жөндеуден өткен. Қарайған жұмыс жасалып жатыр, ол жерде жасалмайды деп айтуға болмайды. Себебі директор магистралдың бәрі осы қаражатты бәрі осы зданияға да, еще біздің одан басқа да пут бар. Оған да капитальный ремонттар жүреді, оған да қарайғанда қаражат көлініп жатыр. Енді бұл зданияның бәрі пәтерпен жасалынатын заттар. Ол мысалы модульдерді қойса да, ертең бұрынғы старый табель бұттер болды бұрынғы, ақ тасталған, олардың бәрі снос жасап тастайды, орнына мына нені қоямыз. Ол биылға сонда 2 здания, біреуі 15 жылға қойды, біреуі 7 айға қойды. Ол екеуі қойылды. Жігіттердің өздері ішінде ремонттап жатыр. Енді құттай жатқан көрсің ғой. Ол қай ер азамат болса да ішін майлап сылап сыйуады ғой. Қазақстан темір жолы басқарма төрағасы Сауранбаевтың сөзінше, компанияда бүгінгі таңда 120 мыңға жуық адам жұмыс жасайды екен. Қызметкерлердің бір ғана жалақысына 600 миллиард теңге жұмсалады. Ал темір жолшылардың демалу мәселесін келесі жылы толық шешіп береміз деп уәде беріпті мыс. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТТК ақырғы үшін Маңғыстау облысынан. Оралда арықтарды тазалау жұмыстары осы аптада аяқталмақ. Бұл туралы қалалық әкімдік мамандары мәлімдеді. Көктемгі тасқынның алдын алуға құм толтырылған қапшықтар да дайындалыпты. Ерген қар және нөсер судың еш кедергісіз ағып кету үшін коммуналдық кәсіпорын арық жүйелерін тазартуды аяқтай келді. Алдымен облыс орталығындағы су басу қаупі бар ауданындағы арық желісі қар мен қоқыстан тазартылған. Облыс әкімі тапсырмасына сәйкес қалада су тасқынының алдын алу жұмыстары шираған. Бүгінгі таңда коммуналдық мекеменің 40-қа жуық техникасы мен 100-ге жуық адамы арық тазалау жұмыстарын қолға алуда. Сала өкілдерінің айтуы бойынша осы аптада арық тазалау жұмыстары толығымен аяқталады. Апта және темір жолдағы су өткізу құбырлары мен көпірлерді тексеріп тағы уақытында тазалап ашуды қамтамасыз етіңіздер. Жанар жағар мәдениет материалдық қапшықтар қорын ұлғайтуды сұраймын. Эвакуациялық пункттер және техникалардың дайындығын қайтадан тағы тексеріп шығыңыздар. Қазір Назарбаев, Абай даңғылы және Мәметова сынды 5 көшеде осындай жұмыстар жүргізілуде. Жалпы шаһардағы арық жүйесінің ұзындығы 14 шақырымды құрайды. Бұдан бөлек су жинауға арналған арнайы жүйелер бар. Сәйкесінше аталған арық жүйелерінде тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Одан бөлек қаламыздың әрбір бөлігінде накопительдер бар. Арық жүйелері ешқайда ақпайтын, яғни су жинауға даярланған. Қазіргі уақытта жалпы көлемі 9-8, жалпы ұзындығы 9-8 километр болатын арық жүйелері тазартудан өтті. Жұмыстар жалғасылуда. Облыс орталығында су тасқынының алдын алуға арналған жұмыстар жоспар бойынша орындалуда, дейді сала мамандары. 3000 құм толы қапшық дайындалып, өзен жағалауларын бекіту жұмыстары жүргізілуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТТК ақпарат телеарнасы. 2023 жылы ауыл аманаты бағдарламасы аясында Батыс Қазақстан облысына республикалық бюджеттен 6 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте айтылды. Несиелеу жұмыстары өткен жылдың мамыр айынан бастап жүргізіліп жатыр. Бағдарламаның өңірде жүзеге асырылуы жайлы сюжетте айтамыз.
Ауыл аманаты бағдарламасы 2019 жылы пилоттық жоба ретінде іске қосылды. Ал өткен жылдан бастап еліміздің барлық өңірлерінде сәтті іске асырыла бастады. Жобаның басты мақсаты ауылдық жерлердегі халықтың табысын арттыру. Биыл жоба аясында ел қазынасынан 8 миллиард теңгеге жуық бюджеттік кредит қаражаты қарастырылуда. Өңірімізге бөлінетін 7-9 миллиард теңге қаражатқа 922 микрокредит беріп, 2244 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарлануда. 2024 жылы микрокредиттер келесі басым бағыттарға қарастырылып берілетін болады. Олар кооперативтерді дамыту, шағын бизнесті дамыту, өсімдік шаруашылығы, құс шаруашылығы, сүтті бағыттағы мал шаруашылығы, ауылдық елді мекендерде және шағын қалаларда ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру, өңдеу және қайта өңдеу. Шағын несиені тек белгілі бір санатқа жататын тұлғалар ала алады. Атап айтсақ, жұмыссыздар, өзін-өзі жұмыспен қамтушы азаматтар, жұмыс істемей тұрған жеке кәсіпкерлер, отбасылық кәсіпкерлікте ақысыз қызметті жүзеге асыратын тұлғалар, сату үшін жеке қосалқы шаруашылықта өнім өндіру жөніндегі қызметті дербес жүзеге асыратын тұлғалар, ауыл шаруашылық кооперативтері және ісін жаңадан бастаған жеке кәсіпкерлер. Ал шарттары мынадай. Микрокредит кәсіпкерлікті дамытуға 5 жылға шейін. Ауыл шаруашылық, мал шаруашылығымен айналысатын жобаларға микрокредит 7 жылға шейін беріледі. Микрокредиттің ең жоғары сомасы 2,5 айлық есептік көрсеткіш болып белгіленеді. Яғни бүгінгі күні 9 миллион 200 мың теңгеге шейін. Жобаның тағы бір шарты ауылдық жерде кемінде бір жыл тіркеуде болуыңыз қажет. Айта кетейік, шағын несие көлік алуға немесе ғимарат сатып алып, оны жалға беруге берілмейді. Бүгінде аймақта 270 кооператив жұмыс істейді. Өткен жылы бағдарлама аясында 26 кооператив құрылса, 49-ы қаржыландырылған. Кооперативтер барлық мемлекет тарапынан көрсетілетін қаржылық қолдау, басқа да қолдаулардың түрін пайдалана алады. Мемлекеттік қолдау бағдарлама сына ауыл шаруашылық кооперативтеріне қол жеткізуде атап айтсақ 23 жыл тек қана. Кооперативтерге төмендетілген пайыздық мөлшерлемемен несие берумен қатар сатып алынған ауыл шаруашылық техникалары мен құнын ішінара өтеуге 60 миллион теңге төленді 20 ауыл шаруашылық кооперативіне. Бағдарламаға қатысу үшін жергілікті жерлердегі жобалық кеңселерге жүгінсе болады. Мамандар қажетті құжат тізімін жасақтап, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына жолдайды. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда коммуналдық қызметкерлер қала көшелерін мұздан тазартуда. Оған 30-ға жуық техника жұмылдырылған. Арнаулы автобаза мекемесінің басшысы Алмас Істілеуовтің айтуынша, 5 ақпаннан бастап қаладан 45 мың текше метр жаңбыр суы мен 38 мың текше метр қар мұз шығарылған. Сондай-ақ ол қазіргі уақытта қала көшелерінің 90% тазартылды дейді. Қар ол қаланың қазір екі жағына шығартып отырмыз. Олына оң жағалау, сол жағалауға өзіміздің жерлеріміз бар. Соған қазір 38 дей кубометр қар шығарылды. Оның ішінде мұзы бар, қары бар дегендей. Енді қазір қар азайды, бір 90%-ын алып тастады ғой қаланың ішінде. Енді шамалы қалды, соларды қазір енді мұздарын қырып алып қаланың сыртына шығарып отырмыз. Қаланың ішінде үлкен 3-4 аумақ бар. Ол айтамыз, Сарықамыс деп айтамыз, Алтын Сарина бар, жаңа Мескобинатская деген жерлер бар. Ол жерлерде ана су жиналып өте қалың боп, қарда жиналып мұз боп, сол жерлерде өткеннен бері тазалап атырмыз. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы жер кадастры саласындағы коммерциялық қызметті цифрландырды. Енді жер телімінің шекарасын қалпына келтіру мен белгілі өтініштерін жылжымайтын мүлік бірыңғай мемлекеттік кадастры ақпараттық жүйесіндегі жария кадастрлық карта арқылы беруге болады. Бұл жаңашылдықтың бірнеше артықшылықтары бар. Мәселен, сыбайлас жемқорлық қаупі төмендейді. Өтініштерді аумақтан тыс кез келген жерден беруге болады. Егер бұрын азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік мекемесінің филиалына барып, өтініш беріп, дайын нәтижені алып кету керек болса, қазір ондай қажеттілік жоқ. Кез келген азамат немесе заңды тұлға тіркеуден өткеннен кейін жария кадастрлық картаға өтініш бере алады. Шекараларда белгілеуге немесе қалпына келтіруге өтініш берген кезде жиге қызмет құнын жедел есептеп береді. Жердің мақсаты мен аумағына байланысты клиентке келісім шарт және тіпті қол қою төлем жасау үшін шот жіберіледі. Шекараларда белгілеу туралы қорытынды құжат электронды түрде де қол жетімді. Бұл барлығы мына цифрландыру мәселесіне байланысты. Өзіңіз білетіндей, 1 шілдеден бастап мына бірыңғай мемлекеттік
жер кадастры ЕГКН деп айтамыз, сол іске қосылды, сол арқылы қазіргі таңда жария кадастрлық карта деген бар. Бұл жария кадастрлық картада әрбір жер телімін сіз интернетке кіріп, бұл жаңағыдай бос па, бос емес па, немесе жаңағыдай тағы да басқа мәселесі қарауға болады. Бәйтерек ауданындағы Батыс Қазақстан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаменттің ұйымдастыруымен көктемгі әскерге шақырту науқаны алдындағы кездесу өтті. Бұл іс-шараға өңірлік әскери құрылым өкілдері шақырылды. Жиынның екі кезеңінде сала мамандары ортақ мәселелерді талқылады. Толығырақ алдағы сюжетте. Мұндай оқу-әдістемелік сағаты маусымдық әскерге шақырту жұмыстарының сәтті өтуіне себеп болады, дейді қорғаныс істер жөніндегі басқарма мамандары. Өткен аудандардан жиналған мамандарға түсіндіру жұмыстарының уақытылы жүргізілуі және отан алдындағы борышын өтеуге қауқарлы жастарды дер кезінде жинау маңызды. Департамент және Бәйтерек ауданы әкімдігі мен аймақтағы барлық сала өкілдерімен кездесуде қызмет барысындағы түйткілді мәселелер және оның шешу жолдары талқыланды. Сондай-ақ отырыста өткен шақырту кезеңінде орын алған кемшіліктер туралы айтылып, олардың шешу жолдары қарастырылды. Бұдан бөлек биылғы жылғы көктемгі шақырудың міндеттері мен талаптары туралы сөз болды. Бұл оқу-әдістемелік сабақтың мақсаты бұл мына кездесіп отырған проблемалық мәселелердің шешу жолдары, яғни жұмыстарды ұйымдастыру, қамтамасыз ету, көбіне мына идеологиялық жұмыстарды жетілдіру, сонымен қатар қаттамаларды, журналдарды, шақыру қағаздарын беру жөнінде осы мәселелердің барлығы норматив құқықтық актілердегі көрсетілген талаптарды анық-анығын жеткізіп, сол проблемалық мәселелерді шешу жолдарын қарастыру болып табылады. Бұл маусымда шамамен өңірден 600 сарбаз отан алдындағы борышын өтеуге аттанбақ. Ал шақырту наурыздың бірінде басталады. Аудандық әкімдік мамандары болса, отбасы және білім ошағындағы тәрбиенің маңызы зор екенін айтады. Өйткені жасөспірімдерді отаншылдыққа тәрбиелеу алдымен ата-анаға және ортасына байланысты. Бұдан бөлек ең маңыздысы психологиялық тұрғыда әскери өмірге дайын болу қажет. Жалпы мына көктемгі әскерге шақыру науқанын ұйымдастыру бұл тек қана жергілікті әскери басқару бөлімдерінің міндетінде қана қалмау керек, бұл жерде деген кешенді жұмыс жүргізілу керек. Мысалы айтқанда жергілікті билік, мектеп бар, орта және жоғары оқу орындары бар. Сонымен қатар мына бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ата-аналардың ортасында кеңінен үгіт-насихат жұмыстары жүргізілу керек. Мен осының бәрі бүгін талқыланды. Айта кеткен жөн, өткен жылдың күз айларында азаматтарды әскерге шақырту жұмыстары уақытында және толық көлемде өткізілген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Бәйтерек ауданынан. Ақтөбеде түрмеден қашып кеткен тұтқындардың соты басталды. Өткен жылдың қараша айында екі айыпталушы абақтыдан қашып шыққан. Қашқындар күзетшілердің ұйықтап жатқанын пайдаланып, аяқ киімдерін шешіп, үн-түнсіз жаннан өткен. Полиция оларды сол күні-ақ қолға түсіріпті. 25 жастағы азамат сауда орталығынан құны 24 миллион теңге тұратын зергерлік бұйымдарды ұрлады деп айыпталуда. Оның 19 жастағы камераласы екі ер адамға жеңіл дене жарақатын салған. Екеуі де тонау әрекеті үшін сотталып, бас бостандығынан айыру жазасына кесілген екен. Қашқаны үшін негізгі күнге қосымша жаза беріліп отыр. Полиция департаментінің мәліметінше, мұндай жағдайдан кейін қызметтік тексеру жүргізілген. Кезекшілік кезінде ұйықтап қалған уақытша ұстау изоляторының қызметкерлері де, изолятор басшысы да қызметінен босатылды. Темір тордан жасалған камераның есігі құлыпталмаған, бас есіктегі тұтқындарға тамақ беруге арналған терезе ашық тұрған, уақытша ұстау изоляторының қызметкерлеріне осы есік арқылы айқайлаған, артынша қызметкерлердің жауап бермей ұйықтап жатқанына көз жеткізген олар қашу жоспарын құрған, кейін кедергі жоғын түсінген Еламанов темір есікті ашқан. Ақтөбеде тұрғын үй кешенін салған құрылысшылар жалақыларын әлі ала алмай жүр. 20-дан астам жұмысшы өткен жылдың 90 айынан бастап айлықтарын алмапты. Айтар болсақ, олар бригадирлер, тасқалаушылар және сылақшылар. Мердігер оларға жалпы сомасы 10 миллион теңге төлеуге міндетті екен. Айдос Мәлігұлының материалында. Бірнеше айдан бері ақтөбелік құрылысшылар айлықтарын алмаған. Жұмысшылар Алтын Орда шағын ауданындағы Бавария элиталық тұрғын үй кешенін өткен жыл қарсаңында тапсырған. Жұмыс көлемі орасан зор болғанына қарамастан, мердігер қандай да бір себептермен олардың еңбегін төлеуге асығар емес. 9 миллион 134 мың теңге ақшамыз жатыр. Соны мысалы мына балдар маған күнде звондайды. Бұларға келіп жүргенімізге уже бір жеті, екі жеттей болды мен уже. Қыстың күні осы аязда осылай жұмысым істейміз. Бірақ ақшаға келген кезде жаңағыдай
беріп болмайды. Да, мы все надеемся, ждем же. Тем более сейчас работаем. Әлі күнге күтіп жүрміз. Қазір жұмысымыз да жоқ. Кеше директорды көрдік. Ол тіпті бізбен сөйлескісі де келмейді. Күн сайын жұмысшылар құрылыс салушы компанияның кеңсесін бағуда, бірақ бүгінде мердігерге жолығу сәті бұйырмады. Фирма директорының айтуынша, жаңа ғимараттардағы пәтерлерді сату проблемаларына байланысты қаржылық мәселе туындап отыр екен. Менде ай сайын клиенттер бар, олар ипотечный программа өтемегеннен, олар отказ беріп жатыр квартиралардан. Төлей алмай жатыр ақшасын. Содан кейін мен бұларға төлей алмай жатырмын. Соның өзіне 24 миллион қарыз болдым, мен 15 миллион теңге төлеп бердім декабрь, январь айында. 15 миллион теңгесін төлеп, әз 9 миллион теңге қарызым бар. Ол төлемей жатқан деген ол өтірік. Еңбек инспекциясында атап өткендей, құрылыс саласында жалақы төлеу мәселесі бойынша соңғы кездері дау көбейіп кеткен. Қызметкерлер фирмамен қызмет көрсету туралы келісім жасасқандықтан мұндай дауларды тек азаматтық тәртіпте шешуге болады. Жұмыс берушімен біз тек жұмысшының арасын қараймыз, қадағалаймыз қой, еңбек қатынасы болғасын. Оларда шарт жасалған азаматтық түрде объем жұмыс істейді көбінесе. Орада заказчик есебінде и орындаушы болып екі жақ сонда шарт жасалған көп жерде біз анықталып жатыр. Я ол енді не себептен екенін білмеймін, сондайлар жиі кездесіп жүр. Өткен жылы мемлекеттік инспекторлар Ақтөбе тұрғындарына 80 миллион теңгеден астам жалақы берешегі мәселесін шешуге көмектескен. Осы уақытта мердігер компания айдың соңына дейін жұмысшыларға ақшай аударуға уәде берді. Егер мәселе шешілмесе, құрылысшылар сотқа жүгінеміз деп отыр. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Қыркүйек телеарнасы Ақтөбеден. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.